он тоғызыншы шілдеге дейін шағын және орта бизнес өкілдерін вакцинациялаудың нақты мерзімі белгіленуі тиіс бұл туралы премьер министрдің орынбасары ералы тоғжановтың төрағалығымен өткен ведомство аралық комиссияның отырысында айтылды сондай ақ осы аптаның аяғына дейін ашық қосымшасын бақылайтын мобильді топтар қайта форматталады қызыл аймақтағы өңірлерде ашық жобасына қатыспайтын кәсіптік нысандардың қызметіне тыйым салынады ал қосымша орнатқан орталықтарға жұмыс күндері кешкі сегізге дейін рұқсат беріледі демалыс және мереке күндері қоғамдық көлік тоқтатылады сөз соңда вице премьер мемлекеттік органдар әкімдерге халықты қажетті вакцинамен қамтуды тапсырды